Аралық Қазақ-Қытай тіл колледжі, химия-биология пәнінің оқытушысы Ерғазина Алтынай Жынысбековна. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жоғары молекулалы қосылыстар. Сабақтың мақсаты білім алушыларға жоғары молекулалы қосылыстар, олардың қасиеттері туралы мағлұмат беру, қасиеттері мен маңыздылығын ашып көрсету, ғаламтор материалдарын қолдана отырып, алған білімдерін тереңдету, дүние танымын кеңейту, білім алушылардың ойлау қабілетін дамыту. Білім алушыларды елін, жерін сүюге, қоршаған ортаны құрметтеуге, еңбек сүйгіштікке тәрбиелеу. Жоғары молекулалы қосылыстар, немесе полимерлер, молекула құрамында өзара байланыстармен қосылған, жүздеген, мыңдаған атомдары бар және өздеріне ғана тән қасиеттерімен ерекшеленетін заттар тобы. Полимер сөзі грек тілінен аударғанда поли – көп, мерос – бөлік, бөлігі деген мағынаны білдіреді. Алғашқы синтетикалық полимерлер 1838-1839 жылдары алынған. Полимер терминін ең алғаш 1833 жылы Берцелиус енгізген. Жоғары молекулалы қосылыстар көбіне молекулалары көп қайталанып отыратын мономерлер тізбегінен тұрады. Мысалы, мономер этилен, полимері полиэтилен. Келесі полимер полипропилен, мономері пропилен. Полистирол, мономері стирол. Физикалық қасиеттері. Жоғары молекулалық қосылыстардың молекулалық массасы өскен сайын, оларды қыздырғанда ерекше булану құбылысы ұшқыштығы байқалмайды. Одан әрі қыздыра берсе, белгілі бір температурада термиялық айырылу процесі жүреді. Жоғары молекулалық қосылыстар мүлде ұшпайтын, газ күйіне ауыспайтын заттар. Кіші молекулалық қосылыстар үш түрлі: газ, сұйық және қатты агрегатты күйде болады. Ал жоғары молекулалық қосылыстар екі түрлі ғана күйде болады: қатты және сұйық. Келесі физикалық қасиеті: полимердің электр өткізгіштігі өте нашар. Сонымен қатар жылу өткізгіштігі де нашар, механикалық берік болып келеді. Жіктелуі. Шығу тегіне қарай полимерлер табиғи, синтетикалық және жасанды болып үшке бөлінеді. Табиғи полимерлерге тірі табиғатта кездесетін жоғары молекулалы қосылыстар жатады. Олар целлюлоза, белок, каучук. Синтетикалық полимерлер бұл төменгі молекулалық қосылыстардан, мономерлерден синтезде жолымен алынатын полимерлер. Мысалы, полиэтилен, полипропилен, полистирол. Үшінші тобы жасанды полимерлер. Бұл табиғи немесе олигомерлерді химиялық өңдеу арқылы алынған полимерлерді атайды. Бұған нитроцеллюлоза, поливинил спирті, вискоза жатады. Негізгі тізбектің құрамына қарай гомо тізбекті және гетеро тізбекті болып тағы да екіге бөлінеді. Гомо тізбекті полимерлердің негізгі құрам бірдей атомдардан тұрады. Егер тізбек көміртек атомынан тұрса, ондай полимерлерді карбо тізбекті деп атайды. Мысалы, полиэтилен, полипропилен, поливинил ацетат. Бұлар негізінен көміртек атомдарынан тұрады. Гомо тізбекті полимерлер өзара тағы да алифатикалық, ароматикалық, галогендік болып бөлінеді. Ал гетеротізбекті полимерлерде көміртек атомынан бөлек басқа элемент атомдары кездеседі. Макромолекула тізбектерінің құрылымына қарай сызықты, тармақталған және торланған болып бөлінеді. Полимерлерді
табиғаты бойынша жіктеу. Негізгі тізбек көміртек атомынан тұратын полимер органикалық деп аталады. Бұл мысалы полистирол, міне көріп тұрғандарындай. Екінші бейорганикалық. Бұл полимерлердің молекулалары өздерінің негізгі тізбегінде көміртек атомынан құрамайды. Полиметил силоксан. Бұнда көміртек тізбегінен басқа кремний оттек атомдары болады. Қазіргі кезде қолданылып жүрген полимер бұйымдарын жалпы қасиеттері, олардан жасалатын заттардың түріне, өндіру әдісіне қарай 4 типке бөлінеді. Бірінші конструкциялық пластиктер. Олар көбінесе пластмассалар деп аталады. Басқа полимерлерден айырмашылығы пластиктер бөліну беріктігі 50-ден 200 кг квадрат сантиметр болатын қатты заттар. Екінші топ эластомерлер. Оған каучук, резеңке және осыған ұқсас материалдар жатады. Олар эластомерлер атына сәйкес жоғары эластикалық иілімділігі, созылғыштылығы тән және деформациялығы қайтымды болады. Үшінші топ бұл талшықтар мен жіптер. Бұларға осы талшықтардан тоқылған маталар жатады. Бұл материалдардың қасиеттері молекулаларының үш өлшемінің қайсысын негізге алуға байланысты бір-бірінен ерекшеленеді. Талшықты материалдардың беріктігі, иілімділігі, қаттылығы, кейде тіпті тығыздығы да анизотропиялық болады. Яғни, дененің барлық немесе бір қатар физикалық қасиеттері әр бағытта әртүрлі болады. Төртінші топ қабыршақтар, лактар, бояулар және басқа да қорғағыш, әсемдегіш жабындар немесе пленкалар. Лак бояу материалдарының олар жабатын негізбен берік байланысында адгезияда маңызы зор. Бұлардың бір ерекшелігі алдын ала пішін жасауға болмайды. Сонымен қатар құраушы буындардың санына байланысты гомополимер және сополимерлер болып бөлінеді. Полимерлердің қолданылу саласы. Міне суретте де берілген. Қазіргі кезде адамзат ғарыштық биіктер мен терең бұрғылау ұңғымаларын бағындыра отырып, күрделі электронды есептегіш машиналардың микроскопиялық тетіктерінен бастап, үлкен каналдар мен су қоймаларының гидрооқшаулағыштарын жасауға дейін барлық жағдайда полимер бұйымдарымен жұмыс жасайды. Машина жасау, радио, электротехника, құрылыс, кеме, авто, ұшақ, ракета жасау, жеңіл өнеркәсіпте және күнделікті тұрмыста кеңінен қолданылады. Сонымен қатар пластмассалар медицинада тіс протездерін және сындықтарға протездер жасауда да қолданылады. Пластмассалардың тіпті қан тамырлары мен өңешті алмастыратындары да болады. Сонымен бүгінгі сабақта балалар біз сендермен жоғары молекулалық қосылыстарды полимерлермен таныстық. Пластмассалардың адамзат үшін тиімді ерекше қасиеттеріне барлық салада қолданылатынына қарамастан, оның қоршаған ортаға тигізетін кері әсері көп. Бүгінгі тақырып бойынша үйге берілетін тапсырма. 6 сұрақ берілген, осы 6 сұраққа жауап жазамыз. Тамақты сақтағанда қаптайтын арнайы түссіз полимер. Келесі, қант салынған қапшықтар қандай материалдан жасалған? 3-ші сұрақ, полиэтилен немесе полипропилен жанғанда бөлінетін улы зат қалай аталады? 4-ші, нанды арнайы полиэтиленге салып қойсақ, 2 күннен кейін неге көгеріп кетеді? Полимерлердің ең қарапайымы қалай аталады? Келесі соңғы сұрақ, полиэтиленді алу реакциясы қалай аталады? Сонымен қатар балалар жаңағы сұраққа да жауап береміз. Яғни пластмассалардың қоршаған ортаға тигізетін әсері қандай? Және оның себебі неде? Осы сұрақтарға жауап жазамыз.
Осымен балалар, біз бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз.